Ал Шымкентте жер төлесі кәріз құбырынан аққан лас суға толып кеткен көп қабатты үйдің тұрғындары сасыған иіс пен қаптаған масадан ұйықтай алмай жатқандарын айтып шағымданды. Ал су мекемесінің зертхана мамандары болса, сасық судың астында қалған тозығы жеткен су құбырына лас қалдықтар кірген жағдайда жаппай улану қаупі бар екенін айтып дабыл қағуда. Попадали грязь, комары от воды, потому что эта вода у нас 14-19 квартиры держит. Он сам хозяин не живет. Жертөленің есігі ашылғанмен ішке кіре алмадық. Кәріз құбырларынан аққан судың иісі демалып тұруға мүмкіндік бермейді. Оның үстіне жертөле масаға толып кеткен. Жертөледен толған судың жағымсыз иісінен демалу мүмкін емес. Тұрғын үйді дендеген сасық иіс өршіп, тіпті пәтерлерден де сезіле бастапты. Қысымен маса, таракан, вообще ужас. Бала шағамыздың бәрі осы жерде ойнайды. 90% квартиранттар бұл жерде тұрватқанның бәрі. Вообще бір келіп көмектесіп атқан бір жан жоқ. Шымкенттегі су арнасы мекемесінің мамандары жертөледегі сасық судан су құбырларына да қауіп барын ескертеді. Тіпті ауыз суға инфекция түсетін болса, жаппай улану қаупінің барында мамандар жоққа шығармайды. Ең қауіптісі жертөлені лас су басқан кезде ауыз су баратын құбырлар лас судың астында қалып кетеді. Құдайдың өзі сақтасын. Егер бір осы лас су ауыз судың құбырына кіріп кететін болса, онда көптеген өзіміздің мынау сол үйде тұрып жатқан тұрғындардың денсаулығына келтіретін зияны өте көп болады. Ал аудан әкіміндегілер болса, тұрғын үйді жаңғырту туралы мемлекеттік бағдарламаға қолдау көрсетпей отырған тұрғындардың өзін кінәлайды. Бар мәселе тұрғындардың келісіміне тіреліп тұр дейді. Тіпті ақжағалылар халық рұқсат берген күнақ 50 жылдан бері тозығы жеткен құбырларды ауыстыруға дайынбыз деп белсенділік танытып отыр. Бірақ енді қазір бүгінгі жүйе бұл тұрғындармен біз кездесу өткіздік. Жалпы халық жаңғырту бағдарламасына толыққанды келісім бермей отыр. Бірақ біз бұл жұмысты ары қарап жандандырамыз. Әкімдік тұрғындарға ескірген құбырларды ауыстыру қажеттігін түсіндіру жұмыстарын жалғастыратынын жеткізді. Ал ол нақты қай уақытта аяқталатыны әзірге белгісіз. Сондықтан жертөледегі сасық су әлі біразға дейін тұратыны анық. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдазиев, Информбюро, Шымкент.